лет существовал официальный туристический маршрут из Лео Талгара. Көп жылдар бойы сол жақ Талгардан тоғызақ мұздығы арқылы өтіп, Шелек өзенінің жоғарғы саласына дейін баратын ресми түрде пайдаланылған туристік бағдар болды. Жолы онша ауыр емес, бірақ категориялық боп саналатын. Яғни ол жерден арнайы құрал саймансыз өте алмайсың. Сондықтан, мұстанушы Дмитриевтің экспедициясы 1910 жылы осы жолды салтатпен жүріп өтіпет дегенді оқыған кезде таң қалдым. Оларды Шелектің жоғарғы жағын мекендеген тоғызақ руының аңшылары алып өтіпті. Мұздықтың аты да солардың құрметіне қойылған екен. Біз қазір альпинистердің мұздықтарға қалай өрмелейтініне қараймызда, ондай жерлермен жылқымалы қайдан жүрсін деп ойлаймыз. Бірақ қазір де дайындығы жоқ қарапайым халық жүре алмайтын жерлерден қиналмай өтетін альпинистер мен тау саяхатшылары бар ғой. Ендеше, бұрында ат құлағында ойнаған, сондай қиын жолдардан салт атпен өте алатын мықтылар болған шығар. Олар кейбір жердің мұзын ойса, кей жерлерде аттың тұяғына киіз байлап, кей жерлерде таутекелерден қалған соқпақты кеңітіп отырған болу керек. Міне мынау сол жол. Міне Алматы, міне Талғар. Іле Алатау ұлттық паркі. Мынау сол жақ Талғар өзені, Іле Алатаулық. Мынау Талғар тау торабы. Шелек өзені осы жерден бастау алады, сосын бұлай Іле Алатауын айналып өтеді. Ал кетпен жотасында Көлсай көлдері ұлттық паркі орналасқан. Дмитриев мұздығы 6 шақырымға созылып жатыр. Алайда ол қазір жылына 1%-ға жуық жылдамдықпен кішірейіп барады. Екі күн болды, қар жауып тұр. Далалық жердің шөбі күннің көзінен күйіп кетіп жатқан жаздың қақ ортасында да биік тау алқабындағы көгалдардың шалғыны жай қалып тұра береді. Эдельвейс таудың және көздеген мақсатына жетпей қоймайтын табандылықтың белгісі. Бір тәкаппар сұлу өзіне ғашық болған бозбала тау басына шығып, еңлік күл әкеліп бергенге дейін әлгі жігітті көзіне ілмепті деген аңыз бар. Бұл ежелден қалған аңыз. Ал қазір ондай қыз бен жігітке қомақты айыппұл салынар еді. Себебі Эдельвейс қызыл кітапқа енген өсімдік. Ал мынау алтын тамыр, оны қызғылт семіз от деп те атайды. 3000 метр биіктегі тау ішінің жайбарақат тіршілігі күтпеген жерден кішігірім апокалипсиске айналып кете алады. Жаздың қақ ортасы екеніне қарамастан қалың қар жауып шатырларды қиратуы мүмкін. Ал тұманның қою болатын сонша көрші шатырды көре алмайсыз. Мұндай ауа райында жылы төсекке кіріп алып ұйқы қандырғаннан дұрысы жоқ. Күн қалай ғайып болса, дәл солай кенеттен жарқ ете қалады. Бір-екі сағаттың ішінде қардың ізі де қалмады, тұман да сейілді, ал тау ішіндегі шалғын қайтадан жайнап шыға келді. Қазіргі кезде Шелектің жоғарғы саласы елсіз жатыр. Ал көне қорымдарға қарағанда, бұрын бұл жерді адамдар тұрақты түрде мекендегенге ұқсайды. Жаңғырық, оңтүстік шығыс Талғар және оңтүстік Есік өзендері қосылып, Шелек өзенін құрайды. Бұрын олардың қосылған жерінде көл болған еді. Бірақ адамдар оны селге жол бермеу үшін ағызып жіберді.
Бұрын саз деген жерде қодас бағумен айналысатын шағын ауыл болған. Аптасына бір рет кукурузник аталған ұшақ келіп тұратын. Географтар Іле және Күнгей алатауларының шекарасын Шелек өзенінің бойымен жүргізген. Ал Қырғызстан мен Қазақстанның арасындағы мемлекеттік шекара Күнгей жотасындағы бас су айрық бойынша өтіп жатыр. Бұл жерге қатысты терминдерден шатасып кету оп-оңай. Түркі тілдерінде Күнгей деп таудың оңтүстікке қараған беткейін айтады. Ал Күнгей алатауына Шелек жақтан тұрып қарасаң, таудың оңтүстік емес, солтүстік макро беткейін көресің. Оны жайлы өскен қылқан жапырақты ормандарға қарап, оңай аңғаруға болады. Тянь-Шань шыршалары таудың солтүстік баурайында ғана қалың болып өседі. Себебі ол жерлерде қар көп жиналады, ылғал жақсы сіңеді, ал оңтүстік беткейдегі қарды тау күні қыстың өзінде-ақ ертіп жібереді. Солтүстік және оңтүстік салаларынан келіп құйылатын сулармен толыққаннан кейін Шелек долданған тау өзеніне айналады. Ол алқапты бойлап, кей жерлерде 2-3 шақырымға дейін жайылып, кей жерлерде тар шатқалдың ішімен ағады. Бұрынғының адамдары білет, кезінде бұл жерде арқарлар үйір-үйір боп жүреді екен. Ал қазір олардың саны азайды. Бұл жануарлардың бірнеше ондаған басы Күнгей алатауының адам аяғы жете бермейтін бір ғана жерінде Көлсай гүлдері ұлттық паркінің қорықтық аумағында ғана сақталып қалған. Шелекті бойлап, жаяу адамдар жүретін соқпақ жол жатыр. Ол кейде суға қарай түссе, кейде тау беткейіне қарай көтеріледі. Тар соқпақтың бойынан үйірімен жүрген жабайы шошқаларды, кейде тіпті аюды да кездестіруге болады. Әйтпесе шоқылардың төбесінде асыр салып ойнаған бөлтіріктерді көріп қаласың. Суырлардың жиі кездесетін сонша, оларға тіпті назар аударуды да қоясың. Шелектің жоғарғы сағасын мекендейтін түз тағыларының түрі өте көп. Өзеннің жағасын басынан аяғына дейін арша басып кеткен. Кейбір бұталардың биіктігі бірнеше метрге жетеді. Ақтас шатқалына дейін жіңішке ауылы арқылы өтіп, көлікпен баруға болады. Сондай туристік бағыт бар. Құмай немесе Гималай күшігені аталған мына құс Қазақстанның қызыл кітабына енгізілген. Тау экожүйесінде өлексе жегіш құстар тазалықшының рөлін атқарады. Жол Іле алатауындағы үстірт арқылы өтеді. Жоғарыдан қараған кезде Күнгей алатауы мен Шелек өзені әдем боп көрінеді екен. Ақтастың атына заты сай боп шықты. Сүйірлене біткен жартас ағараңдап алыстан көз тартады. Табиғаты әдем болғандықтан бұл жерге келуге жаяу саяхатшылар да, салт аттылар да, автосаяхатшылар да құмартып тұрады. Шелектің суы қазан айынан мамырдың басына дейін тұп-тұнық болып мөлдіреп жатады. Ал мұздықтар жылдам еритін кезең келісімен лайланып шыға келеді. Кейбір тармақтары, мысалы үлкен өрікті, таудың жоғарғы жағында жатқан көлде сүзгіден өтеді. Олардың суы да таптаза. Ханбалық жазда Шелектің тармақтарына ауып кетеді. Ал қыста бас арнаға оралады.
шырғанақ өте пайдалы жеміз, бірақ әлі піспеген. Ана баггиді қара. Жүр, сон түсірейік. Соңғы кездері табиғаттың көрікті жерлерін квадроциклмен, спорттық мотоциклдермен, баггимен, мотобайкпен аралап, саяхат жасау үлкен танымалдыққа ие боп келе жатыр. Тағы да өздерің екен ғой. Бізде жүрміз, жаңа ғана асудан өттік, ана шатқал арқылы түстік. Үш баггидің тежегіші қызып кетті. Төмен қарай тоқтаусыз сырғанауға сәләк қалдық. Мынау сыралғы досымыз Максим Левитин. Боксмен үнемі еліміздің небір қиян түкпірлерінде кездесіп жүреміз. Алтын ала келіспесекте жолымыз тоғысып жатады. Барлық жерге соқпақ жол салу керек. Батыстағы парктердің бәрінде соқпақ жол бар. Оңға солға кетіп қалсаң, оңдырмай айыппұл салады. Жолмен жүресің, жолдан шықсаң, 1-2 не 3000 доллар айыппұл төлейсің. Сондықтан қайыңдыға баратын жолға асфальт төсеу керек деп ойлаймын. Қазір ожақта 100 жол бар. Жергілікті халық қарсы болмау үшін түсетін ақшаның басым бөлігін жергілікті ұйымдарға, жергілікті әкімдікке қалдыру керек. Сонда олар мына көлдерге, туристік орындарға табыс көзі ретінде қарайтын болады. Заң бойынша жалпыға ортақ пайдаланатын жолдармен кез келген көлік түрінің шектеусіз жүруіне рұқсат берілген. Бірақ айрықша қорғауға алынған аумақтардың өз ережесі бар. Біріншіден, ұлттық парктің шекарасына кіру үшін тиісті ақысын төлеу керек. Екіншіден, жалпыға ортақ пайдаланылатын жолдармен әйтпесе бекітілген туристік бағыттармен ғана жүруге болады. Сондай-ақ, уақытша тұрақ ұйымдастыруға және алау жағуға арнайы бөлінген орындарда ғана рұқсат етіледі. Дәке, сенен бірдеңе сұрайын деп ем. Жол таңдамайтын көлікпен айрықша қорғауға алынған аумақтардың ішінде жолсыз жүруге қалай қарайсың? Қарсымын. Міне, мына өзіміз көріп тұрған жердің беткі қабатын бүлдіру оп-оңай. Ал оның қалпына келуіне 3 жыл керек. Сондықтан жауапкершілік деген болады. Таптаурын болып қалыптасқан жол бар, соны пайдалан. Кемпингке арнап бөлінген орын бар, соны пайдалан. Одан басқа ештеңе керек емес. Біз енді ралли-рейд қатысушыларымен қоштасып, Саты ауылына қарай беттедік. Шелек алқабына түстік. Сол жағымызда Күнгей алатауы, оң жағымызда Іле алатауы. Ал ортада Шелек өзені жатыр. Саты ауылы өзі аттас өзеннің Шелектің бас арнасына құятын жерінде орналасқан. Бірнеше күн бойы шатырда қонып жүрген едік. Сондықтан бүгін жайлы қонақ үйге тоқтайтын болғанымызға қуанып тұрмыз. Енді бірнеше үйді аралап көріп таңдау жасамақшымыз. Міне керегімізді тапқан сияқтымыз. Бұл қонақ үй. Бір күндік бағасы қанша? Бір адамның орны бір күнге 8000-нан 10000-ға дейін. Тамағымен бірге ме? Тамағымен бірге. Бәрі кіре ме? Кешкі ас пен таңғы ас болса 8000, ал кешкі ас, таңғы ас, түскі ас болса 10000. Өнімгей мына Көлсай көлдер паркімен бірге жұмыс жасаймыз осы жерде. Ол елдің бәрі мына жерде, жақсы жерде табиғатты көру үшін келгеннен кейін бізде бұл табиғатымыздың аялап бұның осындай қалпында болғанын сақтаймыз. Келген турист болсын, қонақ болсын, әр уақытта да айтып отырамыз, тазалық болсын деп, жөні жоқ мусор тастамасын деп айтып отырамыз. Паркті тазалап атады өздерінің жұмысшылары. Сонда да келіп кетіп атқан қонақтарға айтатындарымыз, әрқашанда тазалық сақтап, аялаған табиғатымызды бұдан да ары сақтап, болашақта балаларымызға көрсетуге, жеткізуге осындай атсалысу керек. Әркім өзінің туған елін, туған жерін жақсы көріп, жақсы сүйіп, осындай біз сияқты жақсы табиғатта өмір сүргенге не жетсін деп ойлаймын. Сол үшін барды бағалайық.
Балжан, анағыр, қонағы. Сәлеметсіз бе? Бұл жердегі орын 3 мезгіл тамағымен бірге 12 мың тенге тұрады. Тек таңғасымен болса 10 мың. Тапсырыс беріп, монша жаққызуға болады. Туристік бизнеспен айналысып жүргеніңізге неше жыл болды? 6 жылдай болып қалды. Сонда неден бастадыңыз? Бірден үй салдыңыз ба? Жоқ, кәдімгі өзіміз тұратын жеке үйімізден бастадық. Одними из первых, кто вот нас как бы познакомил. Бізді алғаш рет шетелдік саяхатшылармен таныстырып, осы жүйеге кіруімізге себепші болғандардың бірі қазақстандық аутфитер Азамат Мухамеджанов. Да, Азамат Мухамеджанов. С ними вот приезжала гости из... Ол Англиядан Lonely Planet-тен келген бір әйелді ертіп әкелді. И вот она вот нас как бы у нас вот гостила. Она нас разрекламировала. Потом... Ол әйел бізді жарнамалап, Central Asia Ақпар кітапшасында біз туралы жазған. Сөйтіп атымыз шықты. Әлгі кітапша бойынша шетелдік саяхатшылар іздеп келетін болды. Поэтому путеводителю сами приезжать. Бай Мырза аға осы ауылдағы туристік бизнеспен айналысуды алғаш бастағандардың бірі. Отбасымен бірге саяхатшыларға қызмет қылып жүргеніне 20 жылдан асыпты. Қонақ үйінде 3 адамдық, 2 адамдық бөлмелер бар. Біздің Сапа ауылы осы туризм басталғалы бері жағдай өте оңалды. Себебі жағы мен айтып кеткен 6-7 үйімді үйден басқа қазір 200-ден аса жанұя турист қабылдайды. Ол 200-ден аса жанұя турист қабылдағаннан кейін оған кірісі бар. Бай Мырза аға тәжірибелі бағбан. Ол алманың бірнеше түрін өсіріп шығарған. Жаздың шіліңгір ыстығында саясы мол бау ішінде жатып демалғанның жөні бөлек. Тек қана ол қонақ үй күтіп, жасап отырып, турист қабылдайтын адам емес. Бізде баладан бастап, 5-4 класстың баласынан бастап, бүткіл үйді ауылда отырған жағы атана әйел, қыз демей, тұтас ақша табады. Неге десеңіз? Сиырын сауады, биесі сауады, нанын пісіреді, одан өнетін өнім құрт, май, сүт, соның бәрін сатады ақша. Туристерге аренда береді. Ауылда 100-ден аса такси бар, бұрынғы орыстардың УАЗ-ға табілетті. Олар да турист асып қызмет жасайды. Ода үлкен табыс көзі, үйіміз тауып атыр, мәшинеміз ақша тауып атыр, атымыз ақша тауып атыр, үйде сауылып атқан сиыр. Енді жақсы туризм деген үлкен табыс көзі. Елдің бәрі үйренді, жағдайын жасап, туалетін душын қойып, жылдан жылға қызмет көрсету несін жақсы артып, үйреніп, қазір жаппай осы туризммен айналысып жатырмыз. Бұл ауылда бал арасын өсірумен айналысатындар да бар. Бай Мырза аға да бірнеше омарта ұстайды. Дегенмен өзі бұл істі маңызды бизнес деп емес, жай ғана хобби деп санайды. Негізінде мен айтар едім, ұлттық парк болмаса, туризмде болмас еді. Оны айтып отырған себебім, ұлттық парк негізінде экологияны, табиғатты, аң құсты, судағы балықтың бәрі солар қорып отыр. Солардың арқасында балық өсіп жатыр. Аң құсымыз көбейді, қазір бұрынғы сирек кездесетін аю, сінежей барыс, бұғымарал, ешкітеке деген енді өте көп. Соңғы кездері Қайыңды көліне қарай асфальтты жол салу мәселесі үлкен дау дамайға айналып, толастамай тұр. Сапа ауылының осы Көлсай көлдері ұлттық паркінің администраторы болсын, басқа жұмыскерлері болсын, жоғары жақтан Қазақстан экологиялық департаментінен, мына Қазақстан табиғат қорғау министерствосынан өтініп сұрайтынымыз,
қайыңдының жолын жасауға болмайды екен. Егер қайыңдының жолын жасайтын болса, бәленбай адам табыс тауып, жанұясын бағып отыр, олар ақшасыз қалады. Бір. Бүгін ұлттық парктің кеңсесінде жаһандық деңгейде маңыз бар экожүйелерді тұрақты түрде басқару жобасының аясына кіретін семинар өткізілмекші. Ол жерде туризмді дамыту ісінің бізді қызықтыратын мәселелері талқыланады. Парк разделен на 4 зоны. Парк 4 аймаққа бөлінген. Қорықтық режимге жататын аймақ 67 000 гектарды алып жатыр. Ол парктың жалпы ауданының 42%-не тең. Экологиялық тұрақтандыру аймағы 16 715 гектар. Туристік рекреациялық қызметтер аймағы 6 720 гектар. Шектеулі түрде шаруашылықпен айналысу аймағы 70 000 гектар. Бізде 7 туристік бағдар бар. Қазіргі кезде солардың екеуі Көлсай мен Қайыңды бағыты сұранысқа ие болып отыр. Саяхатшылардың 99%-ы сол жақтарға барады. Бірақ рекреациялық сыйымдылық деген ұғым бар. Сол сыйымдылықтың шегіне жеткеннен кейін саяхатшыларды басқа бағыттарға жібереміз. В рамках проекта также мы разрабатывали стратегию. Осы жоба аясында біз экологиялық туризмді дамытудың стратегиясын дайындадық. Іс-шаралар жоспарын құрдық. Ол да басқару жоспарына енгізілді. Басқару жоспары әр сала бойынша жүйеленген. Оның ішінде табиғатты қорғау шаралары да, экотуризм де, экологиялық ағарту ісі де бар. Экотуризм, это экопросвещение. And we know that the world is on fire. Біз қазіргі кезде жер әлемінің ауыспалы мағынада өртке оранып тұрғанын, дағдарыс болып жатқанын түсінеміз. Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасының міндеті ел мен халыққа қызмет ету. Біз түрлердің жойылуына, биоалуан түрліліктің азаюы, табиғи апаттардың жиілеуі деген сияқты маңызды проблемаларға тап болған кезде, одан құтылудың жаңа, озық, тиімді жолдарын іздейміз. Бүгін барыстың мекендейтін жерлерін аралап жүріп, осынша қиыншылықтарға қарамастан, Қазақстанда барыстың алаңсыз тіршілік етіп жатқанын көріп қуандық. Бүгін біз фототұзақтарды тексеру ісіне қатысамыз. Рекреациялық аймақтан қорықты аймаққа өттікте, бірден ондаған сүрлеу көрдік. Ең алдымен Сібір тау ешкісі, елік, маралдар көрінді. Әдетте фототұзақты тау жоталарын бойлай түскен сүрлеулерге құрады. Бірақ кейде жолды асу бермес жартастар бөгеп жатады. Оларды өрге тартқан соқпақ жолдармен айналып өтуге тура келеді. Міне мынау Сібір тау ешкісінің ізі. Фототұзаққа салынған батареялардың қуаты жарты жылға, кейде одан да ұзаққа жетеді. Біз Көлсай көлдері ұлттық паркінде жүргізілетін мониторингтің бағдарламасын дайындадық. Ғылыми бөлім жиналған ақпараттардың бәрін өңдеп, дерекқорға енгізумен айналысады. Зерттеушілер жылдың әр түрлі маусымында сүрлеумен өткен жан-жануарлар туралы мәлімет алады. Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасының арқасында бізге 30 фототұзақ, дрон, автокөлік пен дүрбілер бөлінді. Видеоға қызыл шақылдақ түсіп қалыпты. Ол кішкентай болса да табиғат зерттеушілерін қызықтыратын мақұлық. Маралдар күндіз қылқан жапырақты орманның арасына кіріп бой тасалайды. Ал түнде биік тау алқабындағы көгалға шығып жайылады. Сібір тау текесі жартастардың арасында жүргенді жақсы көреді. Жыртқыштардан солай құтылады. Қабандарды барлық жерден, тау етегінен де, орманды белдеуден де, одан жоғары жерлерден де кездестіруге болады. Ересек қабанға шабу қасқыр үшін қауіпті.
Ал жас турай оларға таптырмайтын жем. Түркістан сілеусіні Қазақстанның қызыл кітабына енген аң. Бірақ бұл жерде көп кездеседі. Тяньшаньның ақтырнақты аюы да қызыл кітапқа енгізіліп қорғауға алынды. Соның арқасында кейінгі кездері оның саны көбейді. Тау шыңдарының нағыз қожайыны барыс. Ол тауды мекендейтін жан-жануарлардың бәрін жиі береді. Бірақ негізгі қорегі тау текелер. Оларды епті жыртқыштан тік жартастардың өзі қорғай алмайды. Барыс аумақтық жануар. Бір еркек барысқа аңаулап тіршілік ету үшін 25 000 гектардай жер керек. Ол жерді тұрақты түрде үйірімен мекендейтін тау текелер болуы қажет. Fantastic area. Мұна жер шын мәнінде керемет екен. Animals, that's really hard to see. Әшейінде көзге түсе бермейтін жануарлардың түр-түрін көрдік. Бұл Қазақстанның биоалуан түрлілікке бай екенін көрсетеді. Және соны сақтаумен айналысатын адамдардың жұмысы өте маңызды. Өз басым осы байлықты болашақ ұрпақ үшін сақтап қалуға болатынына сенімдімін. Мына жерлер елік, таутеке, марал сияқты жануарлардың жалағанынан ойылып кеткен. Себебі бұл сортаң жер, тұзы көп. Таутекелер күндіз жартастардың арасына тығылып қалады. Оларды тек таң сәрде және күн батар кезде көруге болады. Қайда жүр? Шыңның басына қараңызшы. Қазір ана шыңнан асып кетеді. 1, 2, 3, 4, барлығы 15 бас. Әне, таутекелер жайылып жүр. Таутекелердің тіп-тік жартастардың бетінде жүргенін көрген кезде ғажап бір әлемге тап болғандай күй кешесің. Қимылдарының әсемдігі, жартастан жартасқа секірген кездегі жануарлардың батылдығы адамды қайран қалдырады. Қайыңды көліне баратын жолдың қызығы да шыжығы да көп. Ол өз алдына бөлек әңгіме. Когда мы брали интервью местных жителей, многие жергілікті тұрғындардан сұхбат алған кезімізде көпшілігі Қайыңдыға қарай асфальт жол салуға қарсы екенін айтты. Бұл мәселеге заманауи экология қалай қарайды? Здесь надо исходить из того, что да, Қайыңды является одним из. Бұл мәселеде Қайыңдының адам ең көп баратын жер екенін ескеруіміз керек. Оған қарай арнайы бағыт ашылып қойылған. Біздің сөзімізбен айтқанда, кіреберісте былайынша, кордонның маңында баратын жерді белгілеу керек. Егер ол жерге дейін асфальт салынса, саяхатшыларға да, экологияға да жақсы болар еді. Көліктер бас жолдан шығып, жаңадан жүз жол салып тастамайды. Жаңбыр жауған кезде жол жарамай қалады да, соның жанынан басқа жерден жол салып жатады. Убивают, да, и прокладывается другая дорога. Халықтың игілігінде жол таңдамайтын көліктер көбейген сайын, табиғат аймақтарын аралауға арналған автотуризмге сұраныс арта түсуде. Соған сәйкес, ландшафтқа түсетін салмақ та өсіп барады. Оптыда өзіміздің заңымыз бар. Бізде квадроцикл, мотоцикл, моторлы қайық жүруге болмайды. Сол үшін, конечно, бәріне рұқсат бере берсе, ол демалушыларға бәрі бір, олар жүргісі келеді келгеннен кейін. Действительно, ол опыты болғаннан кейін өз заңымыз бар. Оған жөн жоқ жүргізуге енді болмайды, менің ойымша. А какой штраф?
Егер джип көлігі жолдан шығып басқа жермен жүріп кетсе, қанша айыппұл салынады? Здоровье свернет и поедет. Заңсыз, рұқсатсыз кірген үшін өзіміздің административный штраф бар. Сол өзі екі ақ мерпі, сон төлейді, болды. Ескерту бар оның ішінде. Әлгі қайыңды көліне барғаннан кейін киіз үйлерге кіріп, арзан әрі дәмді тамаққа тойып алуға болады. Қайыңды және көлсай көлдеріне түсетін рекреациялық салмақты есептегенде жылына 60 мың адам келеді деп саналған. Биг Каньон сияқты әйгілі ұлттық парктермен салыстырғанда бұл көрсеткіш онша көп емес. Биг Каньонға жыл сайын 5 миллионға жуық адам барады. Соған қарамастан, ол жердегі жан-жануарлар ешқандай зардап шекпейді. Өйткені көбінесе рекреациялық аймақтың ені көлік тұрақтары мен бақылау алаңдарын қоса есептегендегі таш жолдың еніне тең боп келеді. Адамдар осы рекреациялық аймақтың шекарасынан шықпауы керек. Жабайы табиғатты дүрбі арқылы тамашаласын. Сонда асфальт жолмен қанша көлік жүргені онша маңызды болмай қалады. Анастасия Величко – тәжірибелі экскурсия жүргізушісі. Туризмді оқытатын ұстаз. Анастасия, өзіңізде естіген шығарсыз, осы күні қайыңдыға қарай асфальтты жол салу мәселесі талқыланып жатыр. Соған сіз қалай қарайсыз? Бұл өте күрделі мәселе. Әрине, қазіргі жолды қауіпсіз деп айта алмаймыз. Саяхатшылардың саны жылдан жылға өсіп барады. Бұл салада көптен бері жүрген адаммын ғой. Көріп жүрмін, қауіпті жерлерді айналып өту барған сайын қиындай түсуде. Ал жақсы жол салынса, келушілердің саны бұдан да артатын шығар. Онда мына аумақ өзіне түсетін салмақты көтере ала ма? Қазірдің өзінде адам өте көп деуге болады. Міне, бүгін жұмыс күні келіп тұрмыз, ал демалыс күндері келсең, тізе бүгіп отыратын жер таппай қаласың. Шелек өзенінің бойын аралауды әрі қарай жалғастырамыз. Ұлттық парктен шығып, өзен бойымен төмен қарай беттедік. Рафт сервис базасында адам көп екен, өте көңілді. Ақшаңды төлейсің де, ерекше әсер аласың. Әрі өзіңді нағыз батыр сияқты сезінесің. Бірақ қауіпсіздік мәселесі өте жақсы ойластырылған. Тәуекелге баратындай қауіп-қатер жоқ деуге болады. Идея пришла давно, я начал этим заниматься в 96-м году. Көптен ойымда жүрген нәрсет. Бұл іспен айналысуды 96-шы жылы бастадым. Өзіме қатты ұнады. Мұндай әсер жұрттың бәріне керек екенін білдім. Бұл демалыстың командалық әлеуметтік түрі. Бір отбасы, әйтпесе жақын достар, әйтпесе бейтаныс адамдар бірге жүз алады. Соның арқасында аралар жақындайды, достасады, өзенге тағы да қайтып келеді. Бұл өте құнды деп ойлаймын. Сол себепті турфирма аштым. Жұрттың бәрі рафтингпен айналысып көрсін дедім. Все люди попробовали рафтинг. Сергей, біз осы жаққа келе жатқанда Шелек ауылына жетпей тұрып бір көпірден өттік. Сол көпірде Шелек өзені деген жазу болды. Төменге қарап едік, өзеннің өзі жоқ екен. Өзенге не болған? Неге мына жерде бар, ал ана жақта жоқ?
река Чилик, вот у нас вверх по течению. Өзеннің жоғары жағында Бартоғай су қоймасы орналасқан. Өзеннің суы фермерлердің жерін суару үшін толық сатылады. Яғни суды жоғардағы Бартоғай су қоймасына жинайды. Бізде суармалы жерлердің басым бөлігі солтүстікке Алматы жағына қарай жатыр. Үлкен Алматы каналының бойында. Яғни Масақ ауылының тұсында суды бәрі бөліп алады. Ана жерге жетпейді. Все, она не доходит до туда. Большой Алматинский канал был построен в 80-х. Үлкен Алматы каналы 80-ші жылдары Іле Алатауының етегіндегі жерлерді суару үшін салынған еді. Ал Шелектен Алматыға дейін 120 шақырымға созылып жатыр. 120 километров. Шелек өзенінің бойын аралауға арналған сапарымызды осымен аяқталды деуге болады. Бірақ біз қайтар жолда Жүгері алқабына соғып, екінші жылға созылып отырған қуаңшылыққа қарсы фермерлердің қандай амал қолданып жатқанын біле кетпекші болдық. 26 апреля мы уже засеялись. Тұқымды 26 сәуір күні сеуіп тастадық. Алғашқы суды 40 күннен кейін салады. Яғни 6 маусым күні суаруымыз керек еді. Мына 50 гектар жерді 10-15 күннің ішінде толық суарып шығуымыз қажет болатын. Бірақ бізге суды 24 маусым күні берді. 20 күнге кешіктірді ме? Уақытында суармадық. Күн 40 градус болып ысып кетті. Ал енді қазір суар-суарма бәрібір, ештең өспейді. Сейчас хоть будем поливать, она уже не вырастет. Сонымен майдан еккен 50 гектар жердің 20 гектары жеміс бермейін деп тұр. Су тапшылығы орын алатын кезең өте өзекті мәселе. Ғалымдардың болжауынша, судың жақын жылдары молая қоятын түрі байқалмайды. Ал суға деген сұраныс жыл сайын арта түспек. Ендіше табиғаттың берген суын барынша үнемдеп пайдалануымыз керек. Шелектің бойын аралап шыққаннан кейін тағы да көзіміз жетті. Әрбір өзен бір тұтас тірі ағза екен. Оның барлық бөлшегі бір-бірмен көзге көрінбейтін миллиондаған жіп арқылы байланысып жатыр. Ал адам баласы сол ағзаның өте маңызды бір бөлшегі. Тау ормандары су жиналатын жердің ауданын кеңейтеді. Ұлттық парктер сол ормандарды өзіне тән биоалуан түрлілігімен қоса сақтап қалу үшін құрылып жатыр. Туризм табиғатты күзету ісінің қажеттілігін өтейтіндей табыс әкелуі және жергілікті халықтың тұрмыстық қажеттілігін қанағаттандыруы тиіс. Ал суды тұтынушылар оған үлкен құрметпен қарап, табиғаттың осы бір құнды қорын ұқыптап пайдалануы керек. Біздің бағдарламамызды әлеуметтік желілерден және YouTube-тағы Қазақ ТВ арнасынан тамашалаңыздар.